Қайырлы таң, басты ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Еңселі елордамызға 25 жыл. Астана еліміздің бас қаласы атанған сәттен бүгінге дейін дамудың сан түрлі сатысынан өтті. Ширек ғасыр ішінде шағын қаладан күллі әлем мойындаған алып шаһарға айналған елордамыз экономика, саясат, ғылым және білім, мәдениет және өнердің орталығына айналды. Осы жылдар ішінде Астана халқының саны 4 есе артып 298 мың тұрғыннан 1 миллион 400 мыңға жетті. Айта кеткен жөн, астаналықтардың басым бөлігін жастар құрайды. Сарыарқа төсіндегі бой көтерген елордамыз тәуелсіздігіміздің символын айналып, қазақты жер жүзіне таныстыратын мемлекеттік орталық мәртебесін иемденді. Ұлтаралық татулық пен дінаралық келісімнің, бейбітшілік пен береке бірліктің қаласы. Отанымыздың жүрегі, тәуелсіздігіміздің тірегі болған Астанамыздың 25 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Астана күні қарсаңында Талдықорған қаласындағы әлеуметтік осал топқа жататын 98 отбасына жаңа пәтер кілті табыс етілді. Олардың дені 15 жылдан бері тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтар. Қаладағы көпбалалы аналар мен толық емес отбасы мүшелерін, мүгедектер мен соғыс ардагерлеріне теңестірілгендерді баспанамен қамтамасыз ету ісі алдағы уақытта да жалғасады. Жетісу облысының орталығында биыл 2000-ға жуық пәтер халық игілігіне беріледі. Соның тең жартысы жергілікті бюджет қаржысына салынған. Талдықорғанда қазір пәтер кезегінде тұрған 16 мыңдай адам бар. Алдағы 4-5 жылда оны 2 есеге дейін қысқартамыз, дейді өңір басшысы. Мына үйді өздеріңіз көрсеңіздер, соның 80-90% бұл әлгі сусын категориясы дейміз ғой, әлеуметтік жағынан жағдайы кем азаматтарымызға беріліп жатыр. Бұдан кейін де алдағы берілетін үйлеріміздің негізінде біз осы сусын категориясындағы әлеуметтік жағдайы нашар жетім балаларға, сондай азаматтарға бірінші кезекте үй беретін боламыз. Мен өз басым қатты қуаныштымын. Мендей азаматқа осындай үй беріп жатқанына, мен сияқты азаматтар осылай үйлі бола берсін. Мен сияқты азаматтар көп үйі жүр. Біз сияқты квартирадан квартираға былай жатқанда көшіп жүр. Солардың саны азайсын деп тілеймін. Елорда күні қарсаңында Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы 4 ауылға таза ауыз су берілді. Бұған дейін Жібек жолы, Ботамойнақ, Сарбарақ пен Текстік ауылдарындағы орталықтандырылған ауыз су желісі болмаған. Енді міне мереке қарсаңында 2000-нан аса халық таза суға қол жеткізді. Ауылдастардың қуанышымен әріптесім Мерей Байет бөлісіп келді. Жаңагүл Көшербаева 30 жыл бұрын Жібек жол ауылына келін боп түскен. Ауыл тұрғыны бұған дейін ауыз суды тасып, кейін құдық қазып амалдағандарын айтады. Бірақ елді мекен қырда орналасқандықтан жаз уақыттарында құдық суы да сарқылып әбден әберге түскендерін айтады. Көктемде су тартылып кететін, сонда үй аралап көршілерден тасып, кірлерімізді ағын суға, арықтарға барып жуып жүретін замандар болған. Енді міне су келіп жатыр, биылдыққа су тіршіліктің көзі деген. Рахаттан қалдық, я ауылда да барлығы қуанып, қуанышында шек болмай. Жібек жол ауылына орталықтандырылған ауыз су жүйесі 381 миллион теңгеге кіргізілді. Қазір ондағы 90 үйдің ауласына дейін су желісі жеткізілген. Ауыл жағдайының жасалып жатқанына тұрғындар разы. Ауыл жылдан жылға көркейіп келатыр. Өте дұрыс жағдай болды. Халық өте қуанып жатыр. Мына бұрын болмаған жағдай болғаннан кейін үйіңізге газ кеп тұрса, үйіңізге су кеп тұрса, көшеде себетіңіз жанып тұрса, асфальтымыз бар, одан артық не керек? Мереке қарсаңында Жібек жолымен қатар тағы 3 ауылда су тарату станциялары іске қосылды. Жалпы Байзақ ауданында биыл 9 елді мекен таза сумен қамтылмақ. Оған бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінді. 25 жылға дейін Қазақстан бойынша толық елді мекендер сумен қамтылу барысында бізде мынау Жаңасаз, Төрткөл, Шахан, Қайнар деген осы 4 елді мекен бар. Бұл осы 4 елді мекенге 25 жылға дейін құрылыс жұмыстарын жүргізіп, енді амандық болса 25-те 100% сумен қамту жұмысы аяқталады. Одан бөлек мына 43 елді мекенде 100% қазір газбенен қамтылды. Жалпы Жамбыл облысындағы 367 елді мекеннің 285-інде таза ауыз су бар. Жауаптылар 2025 жылға дейін қалған 82 ауылға орталықтандырылған су желісін кіргізуді жоспарлап отыр. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Жамбыл облысынан.
Отандық тауар өндірушілерді қорғау үшін фитосанитариялық және ветеринариялық бақылауды күшейту керек. Елімізге көптеген тауарлар сырттан әкелінеді. Кейбір өнімдер арзан болғанымен олардың сапасы сын көтермейді. Алайда сапасы жоғары отандық фермерлердің өнімі бәсекелестікке төтеп бере алмайды. Оның арты азық-түлік қауіпсіздігі мен бағаның қымбаттауына кеп соғады, дейді мәжіліс депутаты Айдарбек Қожаназаров. В нашем же случае наши ворота открыты для всех. Біздің жағдайда қақпа өзіміздің өнімдерден басқаның бәріне ашық. Дүкен сөрелерінде Қазақстанның теңгесіне жасалған өнімдер жатуы керек. Сонда ғана бағаны тұрақтандыра аламыз. Біз сауда және интеграция министрлігімен бірлесіп сүт өнімдеріне нақты сүт зауыттарына зерттеу жүргіздік. Нәтижесінде сапаға сәйкессіздікті анықтадық. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Каховка есіндегі апат Грузия халқын далаңдатып отыр. Елде су электростанциясындағы бөгеттің жарылуынан Қаратеңіздің ластануы туралы қауесет тарап кеткен. Бұл мемлекеттің туризм саласына айтарлықтай кері әсерін тигізген. Мәселені тілшіміз зерттеп көрді. Каховка су электростанциясындағы апаттан кейін Грузияның қоршаған ортаны қорғау ұлттық агенттігі қауіпсіздік шараларын күшейтті. Қазір Қаратеңіздің мемлекетке тиесілі аумағындағы су сапасы жиі тексеріліп жатыр. Бүгінгі күнге дейін Аджари аймағындағы су айдынан алынған сынамалар қалыпты нормадан ауытқымағанын көрсетіп отыр. Тұрғындардың Каховка су бөгетіндегі оқиғаға қатысты өтінішінен кейін қоршаған ортаны қорғау агенттігі Қаратеңіздің суын әр 10 күн сайын тексеріп жатыр. Алынған сынамалар зертханаға жіберілді. Ғылыми орталық су, топырақ және ауан тексеруге қажетті заманауи құралдармен жабдықталған. Аджарияда жазғы демалыс маусымы маусым айының ортасынан басталады. Бөгеттің бұзылуы тұрғындарды алаңдатып отыр. Жұрт теңіз суының сапасына күмәнданады. Билік күдікті сейілту үшін теңіз суының физикалық және химиялық жағдайын мұқият бақылауға алған. Сначала у нас были опасения. Бастапқыда теңізге барып демалуға қорқып, тауға барсақ па деп те ойладық. Кейін жағдайға қатысты ғаламтордағы ақпараттарды зерделеп, қауіп-қатердің жоқтығына көз жеткіздік. Теңіз суы әр апта сайын тексеріледі. Мы с друзьями каждый год ездим. Біз Батумиге жыл сайын достарымызбен келіп демаламыз. Биыл отбасымызбен бірге өткізбекшіміз. Теңіз суы ластанып жатыр деп естідік. Бірақ келген соң күдік сейілді. Жағдайдың қалыпты екенін көріп отырмыз. Су таптаза, дельфиндер жүр. Мамандардың да бір-екі рет сынама алып жатқанын өз көзімізбен көрдік. Мамандар биыл Қаратеңіз суы былтырдан қарағанда әлдеқайда таза дейді. Мұны өткен айда Аджария курорттарында жүргізілген зерттеулер көрсеткен. Жергілікті билік теңіз суының сапасын сақтауға күш сала беретінін айтады. Дәурен Ақашұлы, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия. Индонезиядағы Ява аралын су басу қаупы бар. Қазір теңізге жақын орналасқан елді мекендерді су басып жатыр. Жергілікті билік тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Индонезия астанасы Джакартадан 80 шақырым қашықтықта Джемарджая деген ауыл бар. Ява теңізінің бойындағы осы елді мекен су астында қалуы мүмкін. Тұрғындар адам бойындай толқындардың шайып кетуінен қорқып өмір сүруге мәжбүр. Кейінгі 2 жылда жағалау 6 метрге дейін бері жылжыған. Ауылдың бюджеті өте шектеулі, көмек аз. Біз өз қолымызбен толқындарға қарсы ағаш қадалар бекітіп, тас бөгет саламыз. Әр толқын шайған сайын 20 қап қажет. Мен күніне шамамен 100 қаптай құм жинаймын. Бірақ оның өзі әлсіз, су шайып кете береді. Билік тек 300 отбасын ғана көшірген, қалған ел үйінен өзге аумаққа құм құйылған қаптардан салынған жол арқылы қатынайды. Себебі сәуір айында ғана жөнделген басты көшенің өзін толқын шайып кетті. Енді жергілікті мешіт пен зиратқа қауіп төнді. Жалпы Ява аралында 150 миллионға жуық тұрғын бар. Ғалымдардың болжауынша алдағы жылдары аралдың басым бөлігін су басады. Яваның солтүстігіндегі жағалау аймақтарына үлкен қауіп бар. Толқын күніне кемі 2 рет шаяды. Ал топырақ эрозиясы климаттық өзгерістер тездетеді. Алдағы 30 жылда тек бұл ауылда ғана емес, бүкіл әлем бойынша миллиондаған адам теңіз деңгейінің көтерілуі, құрғақшылық, температураның күрт өзгеруі және басқа да климаттық апаттарға байланысты үйлерін тастап шығады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі осыған саяды. Сымбат Қалымжанқызы, Аружан Шуақбай, Хабар 24. Анкарада Абылай хан мен батырлары атты кітаптың таныстырылымы өтті. Баянғали Әлімжановтың туындысы алғаш рет түрік тілінде жарық көрді. Тұсаукесер шарасы халықаралық Түрксой ұйымының штаб пәтерінде ұйымдастырылды. Абылай хан мен батырлары кітабы халық арасынан шыққан аңыз әңгімелерге негізделген. Шоқан, Шәкәрім, Мәшһүр, Жүсіп секілді қазақтың біртуар тұлғаларының әңгімелерінің орын алған туындыда Сабалақтың ер жетіп Абылай хан тұлғасының қалыптасуы түсіндірілген.
Шараны Қазақстанның Түркиядағы елшілігі және халықаралық Түрксой ұйымы ұйымдастырған. Оған түріктің қоғам қайраткерлері, көрнекті өкілдері мен Түркияда өмір сүретін қазақтар қатысты. Бұл кітап бұған дейін бірнеше тілге аударылған. Туындының түрік тілінде жарық көруінің мәні бөлек, дейді кітап авторы. Түрік тіліне аударылуының мәнісі өте үлкен. Осыны кітапты шығарған түрік азаматтары оқып шыққаннан кейін айтты, бұл кітапты бүкіл түрік баласы оқу керек депті. Бұл өте мен үшін аса зор баға. Түрік жазушыларынан, түрік ғалымдарынан мұндай пікір есту деген өте үлкен баға деп ойлаймын. Және де бұл кітапқа 26 түрлі иллюстрациялық сурет енген. Повесті туыстас халықтың тіліне тәржімалаған түріктің белгілі түркологы доктор Ашур Өздемир. Жуырда автор тағы да Баянғали Әлімжановтың бірнеше туындысын бауырлас халық оқырмандарына тарту етуді көздеп отыр. Кітап әсіресе жастар үшін маңызды. Тарих пен туыстас жұртты тануда таптырмас әдебиет. Туындыны шамамен бір айда аударып, қазақ тілін білмейтін жандарға оқыттым. Не түсінді, қалай жазылды деп пікір алдым. Қазақтардың тап осы кезеңдегі тарихы бойынша кітаптар кемде-кем. Сондықтан 7-ден 70-ке дейінгі оқырмандардың назарын аударады деп ойлаймын. Абылай хан мен батырлары кітабының түрік тіліндегі нұсқасы 3,5 мың тиражбен жарық көрді. Оның басым бөлігі елде кітапханалар мен түркологтарға үйлестірілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта бұл сан артуы мүмкін. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Ақтөбе облысында ғұн сармат тайпаларынан қалған құнды жәдігерлер табылды. Қобда ауданының аумағындағы Дербісәлі 2 қорымында жүргізілген археологиялық қазба жұмыстары кезінде жерленген жауынгерлердің қылышы, ағаштан және қыштан жасалған ыдыстар, күміспен қапталған моншақтар, айна, тереуіштер мен тұрмыстық заттар анықталды. Қорған біздің заманымыздың 2-4 ғасырында пайда болған. Зерттеуші ғалымдардың болжамынша, бұл маңда 48 нысан бар. Бүгінге дейін оның 7-і зерттелген. Бірінде ғибадатхана болған анықталып отыр. Айта кетейік, археологиялық кешенді зерттеу жұмыстары өңірде үздіксіз жүргізіліп келеді. Осы уақытқа дейін 400-ге жуық қорған табылған. Қабірдің 3 бұрышына арнайы тығып заттар бар. Мысалы, тұтқасы сүйектен жасалған, пышағы қойылған, одан кейін қыштан жасалған ыдыс қойылған, ағаштан жасалған ыдысы бар. Оған да жасалып қасына қойған сондай жауынгер жерленген. Ғибадатхананың қасында қорғандары жерленген адамдар сол қоғамда мына тәуелділеу орын алған сияқты. Осының өзі бізге көп мәлімет беріп тұр. Биыл Ақмола облысында 10 спорт кешені салынады. Аталған нысандардың дені аудан орталықтарында бой көтереді. Ал 5 спорт кешеніне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Барлық жұмыстар республикалық және облыстық бюджеттен қаржыландырылады. Қазір Щучинск қаласында ірі спорт сарайы салынып жатыр. 400 орынға арналған жобаның құны 3 миллиард теңгеден асады. Құрылыс жұмыстары 2025 жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Евростандарттық деңгейде соғылып жатқан спорт комплекс өте осы Щучинск қаласында үлкен дәрежедегі спорт комплексінің бірі болады. Мұнда үлкен көптеген жарыстар өткізуге болады. Евростандарттағы бүкіл сессиялар болады, ішінде бокс залы болады, дзюдо залы, баскетбол, волейбол, бассейн бүкілі болады. Инвалидтерге арналған да спорт кешендері болады, гимнастикасы болады. 7 физкультурно-оздоровительных комплексов. Соның ішінде жетеуі дене шынықтыру сауықтыру кешені. Ол спорт нысандары Есіл, Қосшы және Степногорск қалаларында, сондай-ақ Краснояр және Родина, Қорғалжын ауылдарында салынып жатыр. Ал 2 спорт кешені Бестөбе кентінде бой көтеруде. Әзірге айтарымыз осы, бастап баратқа арна қосылып болсын.